әкімдіктегілерден күдерін үзген Сарайшық кешенінің тұрғындары өздері жол салуға кіріскен. Өйткені үш жыл бұрын қоныстанғандар жауаптылардың құрғақ уәдесіне әбден тойған. Жауын жауса балшық, жел соқса шаң көтерілетін шағын ауданға қатынау өте қиын. Ақтауда 35-ші шағын аудандағы бұл үйлердің салынғанына 3 жылдан асқан. Алайда әкімдік жол салуға асығар емес. Мәселе шешілет дегеннен үміті үзілген тұрғындар жолды өздері салуға кірісіп кетті. Тіпті қаржы жинап жол күрейтін, тегістейтін техникаларды да жалдаған. Тегістетіп қойып жатырмыз, ешқандай да оған біздің ешқандай қаражатымыз жетпейді ғой. Сарайшық осы үйді салған кезде осы бір жылдан кейін сіздерге жол салып береміз деді. Енді мінекей анда сілтейді, мында сілтейді, ешқандай результат жоқ. Бұл мәселесі бізде қазір өзекті болып тұр осы жерде. Себебі жаңбыр жауса былай балшық дегенде такси келмейді, таксидің ол ақшасын құнын сұрайды, 1000 теңге, 1500 теңге деген сияқты. Акиматқа барды, акимат айтқан бізге мартта салып береміз деп. Март емес, даже май июнь болып жатыр енді. Кеше алдында біз акиматқа фейсбугында да жаздық, осы видео түсіріп жол мәселесі бойынша. Сол кезде енді октябрь дейді. Енді ол қараусы құрға қоя демеймін, халықты алдап кетті. Оған халықтың да шыдамы бітті. Жолды жасағанмен тұрғындар бұның көпке бармайтынын айтады. Өйткені жол жауын жауса лай батпаққа айналып, балалардың мектеп пен балабақшаға жетуі мұң болады. Ал әкімдіктегілер болса жолдың салынуын әлі күту керектігін айтады. Өйткені 35-ші шағын ауданда қазіргі уақытта су кәріз жүйелері тартылып жатыр. Мердігер мекеме Альянс ЛТД деген мекеме, оның ішінде водоснабжение, канализация және абаттандыру жұмыстары, яғни жол салу бойынша жұмыстар толығымен жүргізіледі. Келісім шартқа сәйкес. Қазіргі таңда 250 шаршы метр су құбырын салынған болатын, сол жұмыстар толығымен аяқталғаннан кейін, содан кейін асфальт жұмыстары басталады. Яғни осы жылдың аяғына дейін толық жұмыстар бітеді. Әкімдіктегілер құбыр тарту жұмыстары аяқталмай, жол құрылысын бастай алмайтындарын айтып отыр. Сондықтан тұрғындарға күтуден басқа амал жоқ. Ақсындар Табылды, Гүлайна Мерген, Нұрсұлтан Нұржанов, Дидар.